Медицина мамандары ел өмірінде маңызды рөл атқарады. Мемлекетті қолдау жас мамандардың өсуіне және жалпы денсаулық сақтау саласының дамуына жағымды әсер ететіні сөзсіз. Мемлекет медицина саласының қызметкерлерін әлеуметтік қамсыздандыру мәселесіне ерекше көңіл бөліп келе жатқанын айта кету керек. Кадрларды ынталандыру мақсатында биыл Ақмола облысында ауылды жерлерге барған 59 маманға және қалаларға келген 31 ақ халаттыға медициналық ұйымнан баспана беріліп, 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде көтерме ақы бөлінді. Осындай қолдауға ие болған маманның бірі Зүлфия Шолтышева. Ол Астана медицина институтын бітірген. 7 жылдық оқуын тәмамдаған соң облыс әкімінің гранты бойынша Зеренді аудандық ауруханасына жіберілді. Когда приехала сюда, здесь начала работать, меня очень... Келген бетте бірден жұмысқа кірдім. Ұжым өте жылы қарсы алды. Әрқашан аға әріптестерім білмеген жерімді үйретіп, бағыт-бағдар беріп отырды. Жас маман ретінде маған пәтер берілді. Өте жайлы жылы. 15 маманға пәтер берілді. Мен де солардың қатарындамын. Жас мамандарға мемлекет тарапынан осындай қолдау білдіргеніне өте қуаныштымын. Ақмола облысының денсаулық сақтау жүйесінде 9000-ға жуық медицина қызметкері жұмыс істейді. Оның 2000-нан астамы дәрігер, 7000-ға жуығы орта медицина маманы. Денсаулық сақтау мекемелерінің дәрігерлерімен қамтылу 71%-ке тең. Орта медициналық персонал 85%-ты құрайды. Қыркүйек айында өңірдің аудандық ауруханаларына жағадан 85 маман. Қалалық емдеу ұйымдарына 30-дан астам медицина қызметкері келді. Медицина саласындағы 7 жылдық еңбек өтілі бар Гүлмира Уақпаева былтыр шілдеде өз еркімен Зеренді аудандық ауруханасына келіп орналасты. Я врач-терапевт, мой стаж 7 лет. Мен терапевтім, еңбек өтілімім 7 жыл. 2015 жылы Астана медицина университетін бітірдім. 2 жыл бала күтімі бойынша демалыста болдым. 2017 жылы медицина саласындағы еңбек жолым басталды. Астана қаласында емханада 1,5 жыл жұмыс істедім. Кейін 3 жыл жеке медициналық қоналты құрамында қызмет атқарып, 1 жыл кафедрада студенттерге болашақ жалпы практика дәрігерлеріне сабақ бердім. 1 жыл болды ғой осы жерге келгеніме. Жалақым өте жақсы. Сондай-ақ әкімдіктен көтерме ақы алдық. Ал биыл қазан айында бізге 3 бөлмелі пәтердің кілті табыс етілді. Қазір сонда тұрып жатырмыз. Гүлмира Уақпаева мемлекет медицина қызметкерлерінің әлеуметтік қамсыздандыру мәселесіне көп көңіл бөліп келе жатқанын айтып өтті. Дипломмен ауылға жобасы аясында биыл 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде 97 медицина қызметкеріне 33 миллион теңгеден астам сомаға көтерме жәрдемақы төленді. 23 медицина қызметкеріне 117 миллион 215 мың теңгеге тұрғын үй сатып алу үшін бюджеттік несие алды. В октябре 2023 года менің жұбайым да осы саланың маманы, дәрігер-хирург. Қазан айында Зеренді аудандық ауруханасына жұмысқа келу туралы шешім қабылдадық. Бұл өңірге қоныс аударудың басты себебі жаңа аурухана болды. Бөлмелері тамаша, барлығы арнайы жоспарланып жобаланған. Бізге бірден баспана ұсынылғаны таңғалдырды. Біз ересек адамдар болғандықтан баспананы өзіміз аламыз деп ойладық. Бізге жаңа үйден пәтердің кілті берілді. Жылы әрі жайлы. Медицина қызметкерлерін қолдау мақсатында Ақмола облысында жалпы еліміз бойынша көп жұмыс тындырылуда. Бұл үрдіс одан әрі жалғасын таба бермек. Лаура Дәулетбек, Мақпал Ергалиева, Эдуард Погребицкий, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.